Мен 20 адам. Өдір соқпаш. Шынымен. Мә ақшаш па? Иә. Шау. Шыны керек арнаға жаңа видеолар жоспарлап отырғанда осы тақырып бірден миыма келді. Оған әрине бір себеп болған, жай күнделікті ұйқыдан оянып айнаға қараған кезде басымнан алғашқы ақшашты көрдім. Бірақ көпшілік адамдар ұқсап ондай ойбай дейтіндей реакция болған жоқ. Жай ондай болып тұрады деп мән бермедім. Менде көп заттарға ылғи осындай реакция негізі. Бірақ уақыт өте келе ұйқыдан оянғанда белім ауыратынын байқадым. Жоқ, шынымен кейде бірден тұрып қалғанда кәдімгідей өзімді шал сезінемін. Бірақ уайымдамаңыздар, мен қарқынды түрде спортпен айналысамын. Так. Уақыт өте келе ақшаштың саны 6-ға жетті. Вау, енді өлесің. Бірақ үйдегілер мұндай біздің қанымызда бар деген. Сондықтан жай генетикада осындай ерекшеліктер бар екенін білдім. Бірақ қазір менің шашымның толығымен ақ деп ойлап қалмаңыздар енді. Тек жақындап келіп шашымды ақтарсаңыздар ғана табасыздар. Шыны керек, оны тіпті жасырмаймын да. Тағы айта кететін жайт, соңғы уақыттары менен жас ұрпақтың қарайтын дүниелерін түсінбейтін болып барамын. Қайдағы жоқ скибиди туалет, спрунги деген заттар, оның қасында ағылшындық брейн-роттардың мағынасы бар секілді. Былай ойлап қарасам, 20 жасында шашым ағарып, белмен қазірдің өзінде осындай мәселелер болса, болашақта не болады? Болашақта музейде ілініп тұрасың. Бірақ кез келген таныс адамдар мені өз жасыңа тым жас көрінесің дейді. Оған да шүкір. Сонымен тағы бір видео өз соңына жетті. Достар, видеода айтылған кейбір нәрселер жай ғана әзіл, Құдайға шүкір, денсаулығым өте керемет. Сіздер де денсаулықтарыңызға мән беріңіздер. Сол әдеттегідей лайк басып, қызық пікір қалдырып кетейік. Сіздермен болған мен Бейнет Амин. Келесі көріскенше.